Қайырлы кеш, достар! Бүгін кез келген отбасы сүйіп жейтін итальяндық тағам пиццаның рецептісін ұсынатын боламын. Менің отбасым бұл пиццаны өте жақсы көреді. Бізге қатпарлы қамыр қажет, тунец балығынан жасаймыз, қызанақ соусы, моцарелла сыр және қара маслина. Моцарелланың орнына кез келген сырды қолдануға болады. Мүмкіндігінше моцарелла сырын қолданған дұрыс. Алдын ала қатпарлы қамырды дайындап алдым дөңгелектеп. Қамырдың бетіне қызанақ соусын жағып шығамыз. Соустың үстіне негізгі начинкамыз тунецті салып шығамыз. Енді қызанақпен көмкереміз. Моцарелла сырымен бетіне жауып шығамыз. Пиццаны 180 градусқа қызыптырған духовкаға 15 минутқа пісіріп аламыз. Міне, кес пиццамыз дайын болды. Кесіп, қазір дәмін татып көреміз. Тамаша, нәзік. Үйден дайындап көріңіздер менің рецептіммен. Тунецтен жасалған менің отбасым өте жақсы көреді осы пиццаны. Екінші пиццамыз бұл қызанақ, шпинат және моцарелла сырынан тұрады. Қатпарлы қамырымыздың бетіне қызанақ соусын жағып дайындап қойдым. Енді шпинатты салып шығамыз. Келесі сары қызанағымыз. Моцарелла сырын үстіне саламыз. Екінші пиццамыз да дайын болды. Қазір дәмін татып көреміз. Сондай нәзік жұқа қамырмен әдемі пицца шықты. Видеоны соңына дейін қарап, бүгін менімен болғандарыңызға көп рахмет. Менің рецептерім ұнап жатса, үйден жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған бүгін мен Лида. Каналымда келесі кездескенше, күн жақсы болсын, достар!